Бір жылы тыныш әлемде ешқайда асықпайтын кішкентай ғана бір тіршілік иесі өмір сүріпті. Оның аты Жұмбақи. Жұмбақи жерде жүрмейді, ол жай ғана қалқып жүреді. Жай, жай. Жұмбақи бүгін сәл мұңайып тұрды. Оның түсі солғын тартып кеткен еді. Неге менің көңілім жоқ деп ойлады. Сол кезде ол кішкентай баланы көрді. Бала да үнсіз мұңайып отыр. Жұмбақи жай ғана жақындады. Және сыбырлап айтты: "Сәлем, бәрі жақсы болады." Бала басын көтерді, күлімсіреді. Сол сәтте Жұмбақидің түсі жарқырай бастады. Ол жылы, әдемі түске боялды. Жылы сөз жүректі жылытады, деді Жұмбақи. Жұмбақи түсінді, егер сен біреуге жақсылық жасасаң, өзің де бақытты боласың. Ал сен де бүгін біреуге жылы сөз айтуды ұмытпа. Жұмбақи әрқашан сенің жаныңда. Тыныш ұйықта. Балақай, бұдан әрі қызықты видеолар көргің келсе, онда каналға жазыл, лайк бас.